Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде ашық әңгіме бағдарламасы және де оның жүргізушісі мен Азиза Мадияр. Бүгін бізде қонақта Шымкент қаласы мәдениет тілдерді дамыту және архивтер басқармасының басшысының орынбасары Әбдіжаппар Сәйкенұлы мырза келіп отыр. Амансыз ба? Студиямызға қош келіпсіз. Амансыз, қош көрдік. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Жалпы бүгінгі бағдарламада дәл осы басқарманың жұмысындағы жүргізіліп жатқан жобалар жайында және оның негізгі бағыттары жайында және де осы жуырда ғана бізде Шымкент қаласының туған күні тойланған болатын соған арналған іс-шаралардың нәтижесі жайында баяндап айтып беретін боламыз. Арнадан ауыспаңыздар дегіміз келеді. Әбдіжаппар мырза, енді баршамызға белгілі, мынау мәдениет тілдерді дамыту архивтер басқармасының жасап жатқан жұмысы қауырт, иә? Қазіргі таңда әсіресе тіпті пандемия кезінде жұмыс тоқтаған емес, бюджет бөлінбегеніне қарамастан түрлі онлайн түрдегі шараларда іске асқанын біз білеміз, көрдік те, құлағымызда естіп жатты. Енді қазіргі таңда сіздердің негізгі жұмыс бағытына тоқталып өтсеңіз. Жақсы, рахмет. Бізде Шымкент қаласы мәдениет тілдерді дамыту және архивтер басқармасы 2018 жылы құрылды. Оған дейін бізде Шымкент қаласының мәдениет тілдерді дамыту бөлімі болған тұғын. Яғни бұл Шымкент қаласының республикалық маңызды статус алуына байланысты, одан кейін Түркістан облысы құрылуына байланысты біздің басқарма 2018 жылы құрылып жұмысын жалғастырып келеді. Біздің басқарманың негізгі жұмыстарына келетін болса, яғни бұл үш бағытта жұмыс атқарып жатыр. Яғни бұл мәдениет саласы және сол мәдениет ішінде тарихи ескерткіштер, тарихи жәдігерлерді қалыптастыру бағыты. Одан екінші бағыт тілдерді дамыту және ономастика саласы, яғни тілдерді дамыту қаладағы тіл саясатын жүргізу және де мынау ескірген, көнерген атаулар және де атауы жоқ көшелердің атауларын беру. Үшінші саламыз, яғни ол біздің архив саламыз. Архив саласын өздеріңізге мәлім, бұл ежелгі ертеңгі күн тарих дейді ғой, соның барлығын жинақтап, уақытын мен бәрін белгілеп, жазылған тарихты сақтап отырушы болып табылады. Яғни бізде қазір ары қарай келетін болса жұмысымызға, міне осы жақында екі күн бұрын Шымкент қаласының қала күні аталып өтті. Яғни 19 маусым күні. Бұл жерде келетін болсақ үлкен іс-шаралардан барлығын қосқанда 52 іс-шара өтті. Бұл жаңағы біздің былай айтатын болсақ, үш негізге бөліп қарасақ та болады бұны. Шымкенттің тарихы, Шымкенттің қазіргісі, Шымкенттің келешегі деп. Бұл іс-шараларға да сөйтіп тоқталсақ болады. Неге десеңіз, бірінші 15 маусым күні өз 5 күнге бөлінді. 5 күнге іс-шараны бөліп тастадыңыздар. Яғни 15 маусымнан 20 маусым аралығында болды. Яғни бірінші жаңа айтайын дегенім, тарихы дегенім біздің Шымкент қаласының тарихы кітабының ашылу тұсаукесері болды. Яғни Момбек Әбдікәрімұлының су жаңа кітабын, яғни тарихтың болуына. Одан кейін ары қарай келетін болса жаңағы үлкен қазіргі негізде мынау үлкен саябақтарда, одан кейін мынау демалыс орындарында атап айтатын болсақ, Жеңіс саябағында біздің 5 кітапханамыз бен архив саласының қызметкерлері осы саябақта үлкен кітап көрмесін өткізді. Ол жерде жаңағы ақын жазушылармен сұхбат, жаңағы оқырмандарды қызықтыру үшін, жастарды қызықтыру үшін, одан кейін олардың тәжірибесін, кітаптың сүйуі туралы сұхбат, ашық сұхбат, яғни 18-і, 19-і, 20-сі күндері таңғы сағат 10-нан кешкі сағат 8-ге дейін жүріп жатты. Яғни бізде айтатын болса, қазіргі пандемия жағдайына байланысты ашық аспан астында бүкіл санитарлық талаптарды сақтай отырып жүргіздік. Ол жерде көптеген кітаптардан бөлек жаңағы Шымкент қаласының тарихын архив саласы көрсетіп үлкен не болды. Екінші іс-шарамыз мына дендрологиялық саябаққа келсек, ол жерде мынау Шымқаланың жүрегі дейді ғой, таза ауада спортпен шұғылдану, жастардың сурет салынуы, үлкендерге арналған сурет салу, аэробика, одан кейін жаңағы үлкен биге айналып отырды. Ара қашықтар сақталып, жаңағы спортты өзінің
спорттық махаббатын ашу дей ма, әртүрлі балу мақсатында, иә. Одан кейін әр қайсының өзінің жақсы өзін көрсеткендерге демалыс орындарына шомылуға жаңа өздемеушілердің барлығын қатыса отырып сертификаттар берілді ғой. Беріліп барып, бір күндік, екі күндік, үш адамға, бес адамға, төрт адамға, екі адамға деп осындай сертификаттар беріліп отырды. Одан кейінгі іс-шарамыз бізде мынау өздеріңізге мәлім, қазір мынау Нұр Отан партиясының қолдауымен және де соның бағдарламасына сәйкес, одан кейін Шымкент қаласының да осы кітапханаларын жаңғырту дейді. Яғни біздің 10 кітапханамызды жаңғырту. Цифрландыру мақсаты ма әлде қалай? Жоқ, жаңағыдай коворкинг дейді ғой, коворкинг. Кітап оқуға жағдай жасау. Оларға жаңағы келушілерге жағдай жасау дейсіз ғой. Келушілер, оқырмандардың бос уақытын келіп өткізе алатындай жаңағы интернетпен қамтамасыз ету, жайлы орындықтар, одан кейін өзінің балалармен келіп, балаларын отырғызып қойып отыратын сол жаңа модернизация жасау дейді ғой. Соның 10 кітапханаға біз модернизация жасау жоспарланған болатын. Қазіргі таңда 3 кітапханамыз модернизациядан өтті. Осы қала күніне байланысты мына біздің Абай паркінің жанында Абай кітапханасын жаңағы модернизациядан ашылуын өткіздік. Осы келесі аптада 2 кітапханамыз тағы да модернизациядан ашылу жоспарлануда. Одан кейін Астана күніне тағы да бір кітапханамыздың модернизациядан өткен кітапхананы ашу жоспарланып отыр. Біздің жаңағы арғырай келетін болсақ, бұл іс-шарадан кейін мынау орталық саябақты білесіздер. Ол сол жерде енді көршілерден сәлем деген бағдарлама, сәлем соседи дейді. Ол жерде енді барып көру керек, ол арғырайда тағы жалғасын табады деп ойлаймыз. Алдында да осы бағдарламаларға да жаңағы біздің жаңағы интернет желілерінің бәрінде көрсетіліп отырды. Ол жерде де 2 күн 19-20-сына үлкен іс-шара өтті. Ашық аспан астында жаңағы жастардан бастап үлкен кісілерге дейін қамтылып өтті. Жаңағы шахмат ойынынан бастап сурет салу, ән айту, 1 сағат 2 сағат концерттік бағдарламалармен атап өтілді. Мүмкін біздің үлкен тағы да Шымкент қаласының құрметті азаматтарын марапаттау бойынша салтанатты іс-шарамыз 18-іне өтті. Яғни ол жерде қала әкімінің мен Шымкент қаласы мәслихаты хатшысының табыстауымен жаңа қаланың 20 құрметті азаматына төсбелгісін тағылды. Одан кейін үлкен ары қарай концерттік бағдарламамен Түркістан сарайында ұласты. Бұның барлығы жаңағы Түркістан сарайының өзінің 6 есігі бар, жан жағынан 2 есік, алдында 2 есік, барлығына ашық бағдарламасын ұйымдастырғызып, кірген адамдарды 100% жаңа ашық бағдарламасымен өткізіп, жаңағы арақашықтықты сақтап, санитарлық талаптарды сақтап, осылай салтанатты іс-шарамызды аман-есен атқарып алдық. Қиындықтар орын алған жоқ қой, енді қала күнінде бірден 5 күнде 55 шара, иә, қателеспесем. Осы 52 шара толығымен орындалды ғой. Толығымен орындалды. Қиындық болғанда бізде Шымкент қаласын өзіңіз білесіз, мынау бізде қалай мына бөліп-бөліп айтып отқанымыз. Мынау кітапханаларымыз, ол жерде де қызметкерлер барлығы да өзінің саласының маманы. Ол бір локацияны алғыздық. Ол өзіне 100% жаңағы жауап берді. Кейінгісі жаңа біздің өзіңіз білесіз Түркістан сарайы. Сәкен Қордабайұлының қазіргі басшылығымен оған одан бөлек оның өзінің 10 мәдениет үйі бар Түркістан сарайына қатысты. Жаңа біз ары қарай келе жатқан едім, шалғай аймақтарда мәдениет клубтарымыз, мәдениет үйлерімізде де концерттік бағдарламалар ұйымдастырылып өтті. Өзінің қызметкерлерінің барлығын қамти отырып, жаңағы қиыншылық тудырмады дегенге айтып отқаным, барлығы өзінің саласының маманы. Одан кейін жаңа бізде мынау саябақтарда. Одан кейін біздің этноауылды білесіздер. Осы Шымқалада керемет шара сол жерде өткен секілді. Барлығы керемет. Ол жерде жаңағы бірінші сағат 11-ден 1-ге дейін жастардың тұсау кесу. Ол жерде кез келген қала тұрғыны өзінің баласын или қызын алып келіп, толық рәсімдерді сақтай отырып тұсау кесу рәсімін өткізді. Одан кейін ары қарай отбасылық ойындар, асық ойындары, ең соңғысы тағат кешкі 10-ға дейін от жағып, соның қасында отырып,
енді іс-шаралардың барлығы жоғары деңгейде ұйымдастырылып өткізілді. Ары қарай біздің кейін мынау көне қаламыз Цитадель дейді ғой. Ол жерде музейлендіру жұмыстарын өткізіліп, қазір қала күніне қарсы жаңағы ЮНЕСКО-дан келген осы Қазақстан, Таджикстан, Қырғызстан тағы да осының директоры келіп, осы біздің жаңарған музейлендірген ескі қалашығымыз Цитаделімізді аралап тамашалап өтті қала әкімімен бірге. Ары қарай келетін болсақ, осы жаңа мәдениет үйіне келіп тоқталып өтейін десем, ол жерде бізде әншілермен қоса бізде мынау Қаратау аспаптар оркестрі бар. Оның үлкен екі күндік іс-шарасы өтті. Ол одан кейін барып жаңағы этноауылда да кешке барып тағы да халыққа өнерін көрсетіп өтті. Бұл да өте жоғары деңгейде ұйымдастырылып, міне осы біздің мәдениет саласы қызметкерлерінен, осы бүкіл қала тұрғындарының атынан да өзімді рахмет айтқым келеді. Өйткені жаңағы қала демалып жатқан кезде біздің мәдениет қызметкерлері, мәдениет саласында жасап жатқан кез келген қызметкер жұмыс жасайды. Өздеріңіз секілді жаңағыдай демалыс жоқ дейсіз ғой. Енді біздің әркім мәдениет саласына келе жатқан кезде өзін білу керек. Қайда келе жатырмын? Қандай жұмыс істей аламын? Қай уақытта? Мысал үшін көбісі бізде демалыс күндеріне түсіп қалады. Оның барлығы заңмен қарастырылған. Осы бізде шаралар ауқымды өтті. Жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Қиыншылығы болмады емес болды, десе де жеңе білдіңіз. Жеңе білдік. Өте жақсы, көп рахмет. Мынау біздің шаһар тұрғындарына осындай мерекелік көңіл күй сыйлағаны себебі барлығы сағынып қалған секілді бұндай іс-шараларды. Өткен жылы барлығы онлайн түрде өтті, блокпосттар қойылды, қиын кезеңнен өттік, шүкір, десе де әлі пандемия жалғасқанымен кішкене біздегі шектеу шаралары жеңілдетіліп, қазір Шымкент қаласы жасыл аймақта, алайда әрбір азамат жауапкершілікті, өзіне жауапкершілікті ала отырып, осындай шараларға санитарлық норманы сақтай отырып өткізгені біз үшін де үлкен қуаныш. Қала тұрғындары да қуанып, марқайып қалды десе қателеспейміз. Әрбір қала үшін оның мәдениеті, оның тілі, өздеріңіздің бағыттағы жұмыстар ғой, архивтері ол құндылығы деп саналады. Сіздердің басқармаларыңыздың жұмысы маңызды, маңыздылығы бірінші орында десек қателеспейтін шығармыз. Енді осы тұста мынау аномастика деп айтып жатырсыз, тіл саясаты деп айтып жатырсыз. Біздің шаһарда осыған қатысты қазір түсіндірме жұмыстар жүргізіледі ме? Мәселен, біздің шаһарда мынау жарнамалық тақталар ілініп жатады, ең бірінші кезекте ол қазақ тілінде бірінші жазылу керек, кейін орыс тілінде деп өзінің ережелері бар. Оны сақтамаған жағдайлар орын алуы, алмауы деген секілді жұмыстар жүргізіліп жатыр ма? Нәтижесі қандай? Және қате жарнамалық тақтайшаларда орын алған кездер болды осыған дейін де? Біз басқармамен де мынау пандемия орын алғанға дейін үнемі рейдтік іс-шараға шығатын едік. Қазір өкінішке орай ондай іс-шара жүргізілгенімен біздің бағытымыз бір карантинге талаптарының күшеуіне қатысты мониторинг топтарға бір ауысып кеткен секілді. Бұл жұмыс тоқтап қалған жоқ па? Рахмет, иә, сұрағыңызға. Бізде сұраққа жауап бермей тұрып, қазір осы жаңағы сұхбаттан кейін сағат 3-те Еңбекші ауданы бойынша біз толық жүрейін деп отырмыз. Рейд жүреді ғой. Түсіндірме жұмыстарына. Сөйлеуге сіздерді шақырам. Өздеріңізге айтып отқандай, Шымкент қаласында мынау туризмнің дамуы, одан кейін жаңағыдай сауданың, одан кейін кез келген жаңағы қызмет жұмыстарының артуына қарай, яғни көбісі заң талаптарын біле бермейді. Және де оны білген күннің өзінде көбісі орындай бермейді. Кездер болады. Оларға біз жаңағы Шымкент қаласының біздің басқарма, 4 аудан әкімдігі, және де жер қатынасы және сәулет құрылысы басқармасы, кәсіпкерлік басқармалары біздің атамекен арқылы үлкен жұмысшы топ құрылған. Бізде ол тұрақты түрде түсіндірме жұмыстары жүргізіліп келеді. Бұл қала тұрғындарына айтып кететінім, жаңағы Қазақстан Республикасы тіл туралы заңының 21-ші бабында көрсетілген, яғни қазақ тілі жоғары жағында, асты жағында орысшасы, асты жағында немесе сол жағында қазақшасы, оң жағында орысшасы, немесе тек қана қазақ тілінде жазып қойса болады. Осыны
сақтай отырып, кез келген ол маңдайша бастап жарнамаға дейін, және де мынау өздерінің ас мәзірлеріне дейін, көрсететін қызмет түрлеріне дейін осы негізде жазылу керек. Бізде қазір міне айыппұл салу бойынша, яғни бізге парламенттің қарауына енгізілді үкіметтің жаңағы айыппұл салу бойынша құзыреттілік басқармаға, яғни қаланың басқармасына, республикалық маңызы бар қалаларда, ал жаңағы аудандық, облыстық маңызы бар қалаларда, облыстық басқармалардың құзыретіне осы айыппұл салу жұмыстарын енгізу бойынша қазір заң жобасы осы қазір қаралып, уже үкіметтің қарауында жатыр. Яғни бұл қазіргі күнге дейін біз түсіндірме жұмыстарын жүргізіп келетін болсақ, енді уже күннен күнге жаңағы жарнамалардың, маңдайшалардың көбеюіне және де оларды реттелуі қиындалып баратындығына байланысты үкімет тарапынан министрліктің мәдениет және спорт министрлігінің ұсынысымен осындай айыппұл салу жұмыстары заңға енгізіліп жатыр. Ендігіде біз барып түсіндірме жұмыстарынан кейін жаңа хаттамасын түзіп, келесіде айыппұл салынатын болады. Я жаңағы мөлшері белгіленді ме айыппұл? Мөлшері айлық есептік көрсеткішпен есептелінеді. Әр жеке кәсіпкерлерге 10 айлықтан 30 айлық есептік көрсеткішке дейін, одан ірі орта кәсіпкерлерге 30-дан 50-ге дейін, үлкен кәсіпкерге 200 айлық есептік көрсеткішке дейін ол аз айыппұл болмайды. Сол үшін бізге бірақ оның айыппұл салар алдында ескерту түсіндірме болады. Уақыт беріледі. Бір айдан, бір күннен 6 айға дейін уақыт беріледі бірінші. Одан кейін өзіне егесімен түсіндіріліп, барлығын ескіздерін келіскізіп беріліп, 6 айдан кейін егер соны орындамаса, жаңағыдай бұзатын болса, сол кезде ғана айыппұл салынады. Бұл бізде жаңағыдай бара салып айыппұл салу деген жоқ. Оны жаңағыдай түсіндіріп, егер сол аралықта түзететін болса, ол жерде ешқандай айыппұл салынбайтын болады. Осы уақытта қазір үкімет тарапынан, жаңа министрлік тарапынан қолдау алып жатыр біздің саламыз. Енді сіздер қазір түсіндірме жұмыстарын жүргізу жалғасып жатыр деп жатырсыз ғой. Мынау ақпараттық тақтайшалар болады, жарнамалық тақтайшалар болады. Сол жерде қате ақпараттарды кезіктірген кездеріңіз болды ма өздеріңізде? Жарнама жазғанда қазақ тілінде әсіресе көптеген қателіктерді байқап жатамыз. Және тұрғындар тарапынан сіздерге міне осындай орында, осындай кәсіпкерлік нысанда осындай қателік бар екен деген секілді кері байланыс бар ма? Иә, бізде мынау ақпараттарды бізде қазір айкөмек орталығы бар. Одан кейін біздің қаланың әкімдігінің жеке сайттарына да біздің қала тұрғындарына рахмет осындай жанашып, тілді дамытып, оны ары қарай қолданылу аясын кеңейту бағытында талмай жұмыс істеп келе жатқан біздің қала тұрғындары бар. Яғни олар бірінші өздері айтады барып, кешіріңіз, біз мына тиісті мекемелерге мына түсірілген қателіктеріңізді жіберетін боламыз, жолдайтын боламыз, оған дейін алыңыздар дейді. Көбісі я аламыз деп алып жатады, алмайтындарды бізге қарай жолдап жататындар да бар. Бұл кері байланыс бізде қазір мынау үкіметтің, президентіміздің саясатына қарай халық пен биліктің арасы қазір өте жақын болып, бір-бірлерімізбен тығыз жұмысты атқарып жатырмыз. Бұлғанша да қала тұрғындарына үлкен рахмет айтып кеткім келіп отыр. Енді қай саланы қарамасақ, қазіргі таңда цифрландыру жұмыстары барлық салада атқарылып жатыр, иә? Ол мейлі денсаулық сақтау болсын, полиция департаменті болсын, цифрлық жүйеге көшуде. Енді сіздердің басқармаларыңызда бұл жоба қалай іске асып жатыр? Цифрландыру жобасы аясында енді атқарылып жатқан шараларға тоқталып өтсеңіз. Бізде мынау енді үшінші саламызға келіп тұр ғой. Иә. Барлығынан болып жатыр, бірақ біздің мынау үшінші саламыз архив саласы, яғни жаңа цифрландыруға осы 5 жылға жоспар құрылып қойған 100% цифрландыру бойынша. Е-архив дейді, е-қызмет қазір өтіп жатыр. Е-архив бағдарламасы бойынша бізде былтыр 5000-ға жуық көне құжаттар
жаңағы цифрландырылды. Яғни он мысалы үшін қазір мынау алсақ, мына құжатты бұл жаңа. Оны жаңағы сканерден өткізуде, бұны жаңағыдай кез келген бағытта қолданып, көшірмесін түсіріп сканерлей бересің. Ал 50 жыл, 100 жыл болған құжаттар, оларды арнайы, яғни жоғары деңгейдегі сканерлермен цифрландырмаса, мүмкін оны ұқып тығып пайдаланбаса тағы болмайды. Оны құнды құжатымызды жоғалтып алуымыз керек. Осындайды тағы 15 жыл, 20 жылдан кейін ол жоғалып кетпеу үшін оны цифрландыру бағдарламасымен, жаңағы e-архив бағдарламасымен қазір қала, біздің Шымкент қаласының архив мекемесі, соның қызметкерлері күнімен жұмыс атқарып жатыр. Осы 5 жылдың ішінде 100% цифрландырылатын болады, Алла қаласа. Жақсы, көп-көп рахмет. Өкінішке орай бізге берілген уақыт та аяқталып жатыр. Енді көп сауалдарымыз, қойылмай қалған сауалдарымыз да, көрерменнің де сауалдары бар. Десе де, алда сіздерді тағы да бағдарламамызға қонаққа шақырамыз деген ниеттеміз. Ал енді соңғы өзіңіздің шаһар тұрғындарына деген бір ықыласыңыз болса, бір хабарландыруыңыз болса, мархабат. Құрметті қала тұрғындары, қонақтар, біздің Шымкент қаласына келген кезде бірінші біздің осы театрларымыздың, біздің мынау архивтерімізді, біздің кітапханаларымыздың көрмей кетпеңіздер, яғни бағдарламаларына қарап, ал қазір барлығы электронды түрде басқарманың, әкімдіктің сайттарында жарияланып отырады. Біздің мынау зоологиялық саябағымыз бар, қала бойынша, республика бойынша үшеу болса, соның біреуі Шымкентте ең үлкені. Одан кейін біздің мынау циркте де сондай, республика бойынша үшеу болса, соның біреуі Шымкентте. Осы біздің мәдени құндылықтарымызды, жаңағы ескі қалашығымыз, цитаделіміз, етін ауылымыз, мынау сайрамдағы сансыз бап, барлықтарын алдын ала жоспарлап, бір күн, екі күндік емес, үш күн, төрт күндік қып келіп, көріп, жаңа қонақтарды да көріп, өздеріңізде қазір жаңғырған, жаңарған Шымкентті көруге шақырамын. Мүмкін біздің мынау алда келе жатқан іс-шараларымыз ары қарай да барлығы осындай ашық негізде болып отырады, яғни жарияланып, алдын ала брифинг беріліп, солардың бәрін қарап, біздің өткізіліп жатқан іс-шараларға сіздер келіп қатысып, көріп, сіздер арқылы біз жұмысымызды өзіміз бағалаймыз. Соған шақырамын. Және де мына жақында өткен қала күніміз құтты болсын. Алда әлі атқарылатын жұмыстар көп. Біздің мәдениет саласымыз, жаңағы тілдер, архивтер саламыз ары қарай әрі сіздерге қызметін атқаратын болады, бұны заман талабына сай атқарылатын болады. Мүмкін мынау қазір пандемияға байланысты кез келген мекемеге кіретін болсаңыздар, мәдениет саласына келетін болсақ, жаңағы театрларымыз болсын, кез келген библиотекаларымыз болсын, барлығында қазір ашық бағдарламасын істеп қойғанбыз. Соған сіздер екпе ектіріп, өздеріңіздің денсаулықтарыңызды, өздеріңіздің жақын туыс бала шағаларыңыздың денсаулықтары үшін екпе салдырып, жаңағы өздеріңіздің дайындап жүрсеңіздер, жаңағы іс шаралардың барлығы қатысуға есік ашық болады. Есік ашық болады. 70% деп отыр ғой қазір бізде. Сол 70% вакциналанса, ары қарай уже иммунитет қалыптасады деп ойлаймын. Сол біздің ең бастысы денсаулық, соған осы іс шараларымыздың барлықтарына қатысып, оны көріп тамашалау үшін денсаулық керек. Барлықтарыңызға сол денсаулық тілеймін. Әрқашанда осындай жақсы күнде жолға берейік. Рахмет барлықтарыңызға. Көп-көп рахмет сізге де. Қандай қала болмасын, мейлі ол кіші қала болсын, мейлі мегаполис болсын, әр қаланы көркейтендіретін, оны ерекшелендіретін дәл осы мәдениет саласы десе қателеспейміз. Ендеше құрметті көрермендер, біздің шаһарымыздың мәдениеті дами берсін деген осындай әдемі тілекпен бүгінгі бағдарламаны аяқтағымыз келіп отыр. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.